Алматы метросы су жаңа 8 пойызбен толықты. Әрқайсысы 4 вагоннан тұратын жаңа электр пойыздары метрополитеннің 10 жылдығы қарсаңында пайдалануға берілді. Бүгін қала әкімінің орынбасары Серік Құсайыновтың қатысуымен пойыздар салтанат түрде іске қосылды. Жаңа құрамның есебінен метро көліктерінің жүріс жиілігі енді 13 минуттан 5-7 минутқа дейін қысқармақ. Толығырақ тілші тарқатсын. Бұл Алматы метрополитенінің 10 жылдығы тәуелсіздіктің 30 жылдығымен әрі тұңғыш президент күнімен тұспа тұс келеді. Осындай айтулы күндерге орай бүгін метро құрамы тағы 8 су жаңа пойызбен толықты. Пойыздарды іске қосу салтанатты түрде жүзеге асып, оған қала әкімінің орынбасары Серік Құсайынов, өндіруші компания өкілдері мен метро қызметкерлері қатысты. Метрополитен қоғамдық көліктің уақытымен тексерілген түрі. Алматы метрополитенінің ұжымы кәсіпорынның табысты дамуын кепілі болып қала береді. Бүгінде метрополитенде 1500 адам жұмыс істейді. Жергілікті мамандардың арқасында, ізденістің арқасында осы метрополитен 10 жыл бойы бір минутқа да тоқтатпастан жұмыс жасап келе жатырмыз. Күннен күнге метроның жалпы осы қала қоғамдық көлік тасымалдаудағы орны күннен күнге артып келе жатыр. 4 вагоннан тұратын бір пойызға бір мезетте 940 адам сият. Әрбір вагонда жылыту, желдету және ауа баптау жүйесі бар. Жаңа пойыздардың бір ерекшелігі, мұндағы бейнекамералар бұрын аналогтық жүйемен жұмыс істесе, енді су жаңа вагондар сандық техникамен жабдықталған. Яғни бейне сапасы бұрыннан да анық бола түскен. Бұл сәйкесінше қауіпсіздік деңгейіне оң әсер етеді. Сонымен қатар салонның іші соңғы үлгідегі жарық жүйесімен жабдықталған. Вагондар қайта жабдықтауды қажет етпейді. Қалыпты түрде 30 жыл пайдалануға болады. Бұған дейін 7 пойыз жолаушыларға қызмет етіп келсе, бүгінде оның саны 15-ке жетті. Мұндай толығу метро жүрістерінің интервалын 13 минуттан 5-7 минутқа қысқартпақ. Алғаш кезде Алатау болған кезде 20 мыңға дейін болатын. Енді бұл қазір мына Қалқаман жаққа барса, біз ана көп үйлердің тұрған жеріне барғасын жерде мақсатымыз сол 60-70-80-ге дейін бару керек. Енді ана қазір мақсатымыз Алтын Ордаға дейін кетіп отса, ояқта кетеді 160 мыңға дейін тасаймыз ба деген мақсатымыз бар. Пойыздар оңтүстік Кореяда өндірілген. Жаңа құрамды сатып алуға 17 миллион доллар қаржы жұмсалған. Назкен Еркін, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.